Әлемде кофе қымбаттауы мүмкін. Себебі жайсыз ауа райы салдарынан өнім екі есеге азайды. Кофенің ірі өндірушісі саналатын Индонезияда жыл басынан бері толассыз жауған жаңбыр плантацияларға шірітіп жіберген. Әсіресе Ява мен Суматра аймақтары қатты зардап шекті. Сарапшылар бұл қауіптің басы ғана дейді. Көпшіліктің сүйікті сусыны кофе нарығындағы соңғы жаңалықтарды тілшіміз айтсын. Таупик Рисмаван, ел астанасы Джакартадан 200 шақырым жерде орналасқан плантацияда кофе өсірумен айналысады. Шаруа биылғы өнімнің тең жартысы шіріп кеткенін айтады. Нөсер жаңбыр жыл басталғалы тоқтамаған. Ауа райының қолайсыздығы Таупик сияқты шаруаларды әбден әбігерге салды. Penurunan produktivitas kopi dari Кофе өндірісі кем дегенде 50%-ға төмендеді. Әдетте 3 гектардан біз 2,5 тонна жасыл бұршақ жинайтынбыз. Биыл 1,2 тонна ғана өнім алдық. Ал ауа райын болжайтындар енді ұзақ уақыт құрғақшылық болады дейді. Ең қорқыныштысы өнімнің аздығында емес, кофе ағаштарының шіріп кетуінде. Ағаш тамырымен құрыса, қайта өскенше 4 жыл кетеді. Ал бұл нағыз апат дей беріңіз. Эль-Ниньо циклонының әсерінен елдің Ява және Суматра аймақтарындағы плантациялар құрғақшылыққа ұшырап үлгерді. Көбіне 20 жылдан бері өнім беріп келе жатқан кофе ағаштары бұл табиғи апатқа төтеп бере алмауы мүмкін. Jadi sebetulnya sekarang ini kami juga sedang Күніне кемінде 100 келі жасылданды қуырамыз. Қазір оның бағасы шарықтап кетті. Себебі өнім тапшы. Тамыздан қазанға дейін кофе өнімі бұдан да азайып, тарихтағы минимум деңгейге жетеді деген болжам бар. Индонезияда кофе өсірудің дәстүрлі тәсілдері қолданылады. Менің ойымша заманауи әдістерді де енгізгені дұрыс. Ауа райының қолайсыздығынан плантацияларды қалай сақтауға болады деген сауалға билік тарапынан жауап жоқ дейді сарапшылар. Tapi dengan keadaan cuaca sendiri nggak mungkin. Биыл біздегі кофе өндіру қарқыны 30%-дан 40%-ға дейін төмендейді деп болжам жасап отырмыз. Бірақ ауа райына ғана емес, кейде зиянкестерге де байланысты. Және бұл тек Индонезияда ғана емес, бүкіл әлемде болып жатқан құбылыс. Сондықтан біз тек жағдайды болжап қана отырамыз. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, Индонезияда кофе өндірісі келер жылы 9,7 миллион қапқа дейін түсіп, көрсеткіштер тағы азаймақ. Егер шаруалар робуста ағаштарын сақтап қала алмаса, жайсыз болжамның дәл келуі әбден мүмкін. Сымбат Қалымжанқызы, Дәулет Кебраев, Хабар 24.